Лес избег. Иса былай дейді. Таңдардың шындығын айтамын. Ақша салғандардың барлығынан мына бензин профессор көп салды. Білесің бе, екі күміс теңге мен бір дорба күмістің қайсысы құнды? Сол да сөз болып па? Әрине, бір дорба күміс құнды ғой. Көптеген адамдар осылай дейді. Алайда, Исада бұған ұқсамаған көзқарас бар сияқты. Кел, тыңдап көрейік. Иса ғибадатханада халыққа тәлім берді. Содан кейін олардан дін мұғалімдерінің сі Дәуіттің ұрпағы деулері қалай? Дәуіттің өзі Құдай рухының жетелеуімен жаратқан ие менің иеме былай деді. Мен сенің жауларыңды табаныңның астына салып бергенімше, өзім отырып оң жағымда деген ғой. Сонымен Дәуіттің өзі Мәсіхті ием деп атаған соң, қалайша ол Дәуіттің ұрпағы болады? Дұрыс.